Hoş geldiniz. Sizlerin nazarlarınızda Kaplanistік жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Шеңгел Сұңқар филиалының өндірістік базасы аумағында көпірді түсіру, қайта теу, торабын салу жобасы бойынша қоршаған ортаға ықтимал әсерлер туралы есеп ұсынылады. Бүгінгі кездесудің мақсаты жоба туралы ақпарат беру, оның қоршаған ортаға ықтимал әсерлері жөнінде түсіндіру, сондай-ақ сіздердің ой-пікірлеріңізді, ұсыныстарыңызды, сұрақтарыңызды тыңдау. Жоба аясында күкіртті қабылдауға, уақытша сақтауға және тиеп-үйренуге арналған заманауи түсіру, қайта теу торабы салынады. Объектінің жылдық өткізу көлемі 270 000 тонна, тәулігіне шамамен 772 тонна. Бүгінгі қоғамдық тыңдауға мемлекеттік органдардың, қоғамдық кеңес пен қоғамдық ұйымдардың өкілдері, біздің ауданның ардагерлері, жергілікті тұрғындар, сондай-ақ жобаға қатысушы ұйымдардың мамандары арнайы қатысып отыр. Алғашқы сөздің кезегі Kaplanistік жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бизнес әкімшілендіру және бизнес жүйесінің тиімділігі жөніндегі басқарушы директоры арнайы Астана қаласынан келген Абсаттаров Қайрат Бектайұлына беріледі. Рахмет Арман Асылбекұлы. Ардақты ағайын, рұқсат болса мен өзімнің әріптестерімді таныстырғым келеді. Осыдан менен бірге келген әріптесім Kaplanistік компаниясының атқарушы директоры Остапенко Юрий Иванович отыр. Ундеулина Динара деген балаларымыз осында. Сонымен қатар Қазпроект кәсіпорны біздің жобамызды дайындаушы. Осы жобаның бас инженері Алпысбаев Бидайдар, Жұмағұлов Амангелді эколог. Осы азаматтарға өздеріңіздің сұрақтарыңызды қоюға, осы бәріміз сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамыз бүгінгі жиынымызда. Рұқсат болса. Ал енді болса біздің баяндамамыздың алғы сөзін бастауға рұқсат етіңіздер. Бірінші слайд. Құрметті осы кенттің тұрғындары, осы кенттің белсенділері, ардақты ағаларымыз, енді осы кенттің, осы ауданның халықтың көкейіндегі сұрағы осы уран өндірісімен байланысты мәселе ғой, бәрімізді толғандыратын. Уран өндірісі қаншалықты болашағы бар, бұл көпке жете ма, біздің осы өңіріміздің болашағы осы өндіріспен қалай байланысады, алдағы уақытта деген сауалдарыңызға жауап бергім келеді. Қазіргі кезде Қазақстан әлемдік уран өндірісі жылына 59 000 тонна уран өндіреді. Әлемде оның ішінде Қазақстан. Алмастырма, кешеңіздер тұра тұрыңыздар. Төрағамен қаншаны сайлау керек? Дауыс беріп, қаншалыққа дауыс беріп сайлау керек? Төраға қарайды, көбірек. Сөйтіп бастасаңыздаршы. Жақсы, онда рұқсат болса осы жиынымыздың төрағасы Ареке, аудан әкімінің орынбасары Дүйсенбаев Арман Асылбекұлы төрағасы болады. Осы жиынымыздың бәрімізді қолдаймыз ғой. Мына жерде қоғам қолдауларын білдіріп отыр. Кім осыған қатысуға дауыс беріңіздер? Жоқ, осы төрағаға дауыс бересіздер? Бір ауыздан. Хатшыны біз бұл жерде осы кімге ұсыныс бересіздер хатшы болуға? Ол Kaplanistік компаниясының атынан бола ма хатшы болуға? Айгерім эколог па? Онда Айгерім эколог осы біздің хатшымыз болады. Айгерім келесіз ба мұнда? Айгерім ат жөніңізді айтыңызшы. Сәрсенбаева Айгерім Балтабайқызы осы жиналысымыздың хатшысы болады. Күн тәртібі бойынша қазіргі кезде баяндаманы Kaplanistік кәсіпорнының қызметкерлерімен сосын барып осы жобаны дайындаушы мердігер бар, экологымыз бар, солар жалғастыратын болады. Ал енді бастауға рұқсат па? Информацияның бәрін біз қоғамдық тыңдалым бойынша алдын ала хабарлама бердік. Сол хабарлама бойынша жаңағы азаматтар ұсыныстарын білдірген жағдайда біз осы жобаның барлығын информацияның бәрін айтуға дайын болдық. Енді бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, осы қоғамдық тыңдалымға дейін естеріңізде болса, осы жоба бойынша біз алдын ала сіздермен таныстырған болатынбыз.
Сондықтан да осы жобамен сіздер таныссыздар бұл жерде. Сіздер естіп отырсыздар ма жаңағы сұрақ қоюшы ханым? Сондықтан өтінішті елдегі отырған тыңдаған отыртыңдарды ұсыныстар берді. Сол ұсыныстарды қосып айтып отырсаңыз деген. Әрине, ол сіздердің ұсыныстарыңызды айтамыз, оның бәрін ескердік. Сіздердің жазған жаңа ұсыныстарыңыздың бәрінің хаттамасы бар. Бұл хаттама бойынша Таблакиси компаниясы да және біздің мердігерлеріміз де жұмыстанды. Негізі ұйымдастыру сұрақтары бойынша тағы да алып қосатыныңыз бар ма? Онлайн қатысып отырған азаматтар. Онда баяндамамызды бастаймыз. Ал енді жаңа мен айттым, осы өлкенің негізгі өндірісінің бірі уран өндірісінің болашағы айтқым келеді. Жалпы осы әлемде 59 мың тонна уран өндіріледі. Осы уран өндіруде Қазақстанның үлесі 40%. 40% дегенде біз бірінші орындамыз. Ал егер де уранның қорын алатын болсақ, орын бойынша уранның қоры бойынша екінші орындамыз әлемде. Біздің жаңағы осындай кен орындарымыздың тұратын осындай нелермен айтқымыз келеді, көрсеткіштермен. Сонымен қатар, ал енді уран өндірісі әлемде қаншалықты тұрақты болады деген сұраққа жауап беретін болсақ, қазіргі кезде өздеріңіз білесіздер, бүкіл әлемде атомдық электростанциясына көшіп жатыр барлығында. Атомдық электростанциясының өндіретін энергияның үлесі қазіргі кезде әлемде 10%. Осы 10%-тен ары өсе береді деген сөз. Демек, осы уранға деген сұраныс бұл әлемде арта береді деген сөз. Енді әлемде қазіргі кезде 440 реактор жұмыс істеп отырса, одан барлық қуаты 394 гигаватт болатын болса, тағы да әлемде қазіргі кезде қосымша 56 реактор салынып жатыр. Қосымша қуаттар 67 гигаватт. Осы қазіргі кезде салынып жатқан қуаттар. Сондықтан да әлемдік өндірісте әрқашанда уран өндіруге деген сұраныс тұрақты болады және ол арта береді. Ал енді осы уран өндірісінде біздің Қазақстанның әлеуеті потенциалы қандай өндірістер бар деген сұраққа жауап беретін болсақ, өздеріңіз білесіздер, бізде 15 уран өндіретін компаниялар бар. Мына жерде білесіздер, біздің даланың барлығындағы 15 уран өндіруші компаниялар бар. Сонымен қатар бізде шығыста Умызды акционерлік қоғамы бар. Ол жерде шығыс Қазақстан облысында Өскеменде бұл жерде уранның таблеткаларын шығарады. Осы уранның таблеткаларын мынадай уранның жаңағы отын дейді жаңағы өндіріс қуаты, атом электростанция салатын жаңағы ТВЛ дейміз жаңағы. Оның Ульма ТВС деген жауапкершілігі шектеулі қоғам бар. Бұл жаңағы Қазатомпромның меншілігінде, біразы Қытайдың меншілігінде осындай өндірісіміз бар. Сондықтан да шыққан уранның барлығы да тек осындай уран ретінде шығып кетіп жатқан жоқ. Ол жаңағы өнімдері осындай дайын өнімдері жеткізеді. Сонымен қатар өздеріңіз білесіздер, президенттің тапсырмасы бар осы Қазақстанда атом электростанциясы салуға деген. Сондықтан осы ірі өндірістік жаңағы шикізат базасы біздің Қазақстанда дайын деген сөз. Келесі. Ал енді осы уран өндірген кезде негізгі жаңағы қолданатын біздің жаңағы шикізатымыз жаңағы ол химия, жаңағы күкірт қышқылы. Күкірт қышқылы көріп отырсыздар, осы Шенелден көлдерінде бәленбай күкірт қышқылы тасымалданады, цистернаның көріп отырсыздар. Енді қазіргі кезде ішкі нарықта 2,9 миллион тонна күкірт қышқылы бар. Қазақстан осындай көлемде күкірт қышқылы қолданады. Осы 2,5 тоннаның, 2,9 тоннаның 79%-ын Қазақстан шығарады. 21%-ын біз импорттап алып отырмыз. Ал енді осы 2,9 миллионның 80%-ын Қазатомпром қолданады. Бұл жерде күкірт қышқылын өндіруші негізгі өндірістер олар Қазақмыс компаниясы жасасады. Олар жаңағы негізгі өнім өндірген кезде жанама өнімдер арқылы шығарады. Неге деген десеңіз, біздегі шығатын рудалардың барлығы да жаңағы күкірт қоспасы бар рудалардың сернейский дейді жаңағы. Біздің мұнайымызда сернейский, өздеріңіз білесіздер, Западқа барған кезде, Атырауға барған кезде тау-тауы беріп жатқан күкіртті көріп жүрсіздер. Солар жаңағы осы негізгі өнімді өндірген кезде олармен қоса ілесіп жаңағы 99% жаңағы ешар жаңағы күкірт қышқылында өндіруге болады. Сонымен қатар таза күкірт қышқылын өндіретін зауыттар бар. Ол ескізі өздеріңіз білесіздер, мына жерде жаңа құрылғандағы күкірт қышқыл зауыты жылына 500 мың тонна өндіреді. Сосын Самұрық-Қазына өңдеу деген зауыт бар, ода 180 мың тонна өндіреді. Бұның барлығы да таза күкірт қышқылын өндіретін зауыттардың үлесі 0,3% ғана. Далардың 99%, далардың 0,3 ғана. Енді қазіргі осы күкірт қышқылы нарығында қандай үрдістер бар? Соны қарайық. Келесі слайд. Күкірт қышқылы нарығында қазіргі кезде күкірт қышқылын кеңінен қолдану үрдісі басталды әлемде. Бұл немен байланысты? Өздеріңіз білесіздер, кезінде
Атырау облысында мұнайлы өлке батыс Қазақстанда тау-тау болып үйіліп жатқан күкірттің барлығы қазіргі кезде кетіп жатыр. Неге өйткені сұраныс пайда бола бастады. Ол немен байланысты? Оның байланысының себебі металл өндіруде гидрометаллургия технологиясының кеңінен қолданылуы. Бізде пирометаллургия деген бар. Пирометаллургия деген ол руданы пеште қыздырып, балқыту арқылы алатын технология. Енді қазіргі кезде электроэнергиясын үнемдеу мақсатында гидрометаллургиямен алады. Оны уранды руданы ұстақтағаннан кейін, оны күкірт қышқылымен шайған кезде құрамында бүкіл металдың бәрін сөйтіп алады. Сол технология бойынша осы күкірт қышқылының бізде мысты өндірген кезде 20 мыс өнімі, әлемдегі мыс өнімі 20% осы гидрометаллургия арқылы алып отыр. Күкірт қышқылын пайдалану арқылы. Цинк, никель алатын болсақ, 80%-ға дейін осы екі металдың өндірілімі күкірт қышқылын пайдалану үшін пайдаланылады. Алюминий, кадмий, кобальт, уран бойынша өздеріңіз білесіздер 100% бұларда тек қана күкірт қышқылын қолданылады. Енді сонымен қатар әлемдік нарықта тыңайтқыш өндірудің тұрақты өсуі. Әлемдік нарықтағы күкірт қышқылының 70% тыңайтқыш өндіруге жұмсалады. Әлемде халық көбейіп келе жатыр. Сонымен қатар азық-түлікке деген сұраныс пайда болып жатыр. Әлемдегі ауыл шаруашылық жерлері арзып жатыр, топырағы тозып жатыр. Оларға тыңайтқыш керек. Тыңайтқыш шығару үшін осы күкірт қышқылының 70%-ын қолданады екен тыңайтқыш. Бұның барлығында күкірт қышқылына деген сұранысты көбейтіп жатыр. Ал енді осы жерде көріп отырсыздар, осындай жағдайда отандық уран өндірісінде күкірт қышқылының тапшылығы өндіріске тікелей әсер етеді. Бұдан шығудың бір әрекеті әрине күкірт қышқылын өндіру саласын іске қосу. Сондықтан Тайқоңыр күкірт қышқылын өндіру зауытын салу өндіріс қуаты 800 мың тонна мерзімі 2027 жыл. Енді осы Тайқоңырда күкірт қышқылын өндіру зауытын салу ол үкіметтің жобасы, бұндай жоба қабылданды. Енді осы зауытқа күкіртті жеткізетін торап керек. Анау батыстан келетін күкіртті осы Тайқоңыр күкірт қышқылына дейін жеткізу қажет. Енді сол мақсатқа байланысты кесек күкірт қабылдап жөнелту нысанын салу қуаты 270 мың тонна. Осындай зауытты іске қосу 2022 жылында жоспарда бар. Сол бойынша қазіргі кезде енді ол біздің осы бүгінгі сіздерге ұсынып отырған жобамыз. Енді көріп отырсыздар, осыған байланысты біздің көлік логистикасында оңтайландыру керек. Енді көріп отырсыздар, қазіргі кезде Шиелі біздің филиалымыз Ру-6, Семізбай, Буденовский, Еңгай, Қаратау, Ақбастау, Югықта осыларға күкірт қышқылын жеткізіп отыр. Енді Тайқоңырға жақын орналасқан Буденовский, Еңгай, Қаратау, Ақбастау олар Тайқоңырдың өзінен тікелей күкіртті жерден жақын жерден алатын болады. Оларға күкірт қышқылын уже тасымалдаудың қажеті болмайды. Ру-6 пен Семізбай жақын жерде әрине оларға күкірт қышқылы тасымалданатын болады. Сонымен қазіргі кезде Дәурен Мұстамбетұлының кәсіпорны 800 мың тонна жылына күкіртті жөнелтіп отырса, ол келешекте осы Тайқоңыр заводы салынған кезде 140 мың тонна ғана алады ол іске. Ал есеге кемейді. Дәурен Мұстамбетұлының хозяйствосындағы күкірт сақтау орны, оның да көлемі 6 есеге азаяды. Сонымен қатар бұл жерде енді осы кесек күкіртті қабылдап тиеп жөнелту орны ашылады 270 мың тоннаға дейінгі. Енді осы нысанның құрылысы ол Тайқоңыр кентіндегі күкірт қышқылы зауытын қамтамасыз ету үшін және күкіртті ауыстырып тиеу және тасымалдауды жүзеге асыру қажеттілігін туындап отырғандығын осы слайдтардан байқауға болады. Келесі слайд. Ал енді жаңа айттық, қуаты жылына 270 мың тонна, аумағы 3,5 гектар, іске қосылуы 2027 жылы. Өнімділігі күніне 772 тонна қабылдайды. Жүк машиналары саны 20 дана, ауысымдағы рейстердің жалпы саны 20 машина. Техникалық тапсырма бойынша осындай қойдық. Осы біздің жобалық кәсіпорынға осы техникалық тапсырма бойынша олар жұмыстарда. Келесі. Енді осы жоба бойынша, осы біздің жобалау кәсіпорындардың ұсыныстары бойынша олар біраз зерттеді. Қай жерде күкірт қышқылын тиеу нысанын орналастырамыз деген сұрақ бойынша олар шұғылданды. Сол кезде олар осы жобаның іске асыруға ең оңтайлы аймақ нөмір 5-ші шығыс өнеркәсіп аймағы. Бұл аумақ өнеркәсіптік аймаққа арналған газ, электр энергиясы және сумен жабдықтау жүйелері тартылған Тайқоңырда жоспарланған зауытқа ең жақын қашықтағы темір жол тармағы бар. Енді темір жол бар,
жол үш жерден өтеді. Енді басқа оңтайлы орын қасында да енді басқа болмай береді. Өндіріс үшін заңды шектеулер жоқ. Орман қоры мен ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерге тиіспейді. Тұрғын үй құрылыстарына недәуір қашықтықта орналасқан, ауаға, суға және топыраққа әсері өте аз. Сондай-ақ экологиялық және санитарлық нормаларды толықтай сақтайды. Қорытынды бойынша бұл нұсқа экологиялық, әлеуметтік және экономикалық тұрғыдан оңтайлы деп танылды. Сондай-ақ өңірдің дамуына да ықпал етеді. Жоспарланып отырған қызмет 3-ші санатқа жатады. 3-ші санатқа жатады. Бұл осы экология департаментінің бізге берген жазбаша қорытындысы, ресми қорытындысы. Санитарлық қорғаныс аймағы 300 метрге белгіленді. Ал енді келесі слайд. Енді осы бұл жаңа сөзіміз дәлелді болу үшін осы біздің нысанның жақын көршілерге дейінгі қашықтық болса, солтүстік жағында 990 метр қашықтықта тұрғын үйлер орналасқан, солтүстік батыс жағы шөл алқабы, солтүстік шығыс 1081 метрде тұрғын үйлер орналасқан, шығыс жағынан 580 метр, 83 метр қашықтықта қойма орналасқан, батыс жағында 350 метрде де қойма бар, оңтүстік шығыс, оңтүстік батыс бос жерлер, ең жақын тұрғын үй солтүстікте 997 метр қашықтықта орналасқан. Енді бұның орналасқан аймағымызда осы жергілікті тұрғындар болғандықтан қажет орналасатынын өздеріңіз білесіздер. Енді өткен келе сіздер айтқан боласыздар, осының санитарлық қашықтық айлығы қанша болады деп. Біріншіден біз айтқымыз келеді, осы күкіртті ауыстырып тиеу торабы жабық қоймаларға және технологиялық процесс ғимарат шегінде локализациядағы химиялық жүкті қайта өңдеу орындарына жатады. Бұл біздің ашық қойма емес, жабық қойма. Біздің күкіртіміз ол далада ашық жатпайды. Бұл әрқашанда жабық қойманың ішінде. Қойма емес, тиеу орын. Біз бұл жерде күкіртті сақтамаймыз. Біз тек қана түсіріп аламыз да тиеп жібереміз. Келгенде күкірттің маңызын сақтау деген жоқ бізде. Қалай түсіреміз, солай тиеп жібереміз жаңағы. Бұл жерде күкірт ешқандай да сақталмайды. Сондықтан сондай орындар үшін, мысалы, ал жаңағы Мұрат айтады, жаңағы денсаулық сақтау министрлігінің екінші бюрогында істеймін. Енді ашық қоймалар мен күкірт және басқа минералдарды тиеу орындар үшін 500 метр болады еді, ашық қоймалар үшін. Ал біздікі жабық қойма. Енді қараңыздар, бізде ашық қойма болмағандықтан біз міне осы денсаулық сақтау министрлігінің біз екінші қағидасына сүйенеміз. Бұл жабық қоймалар ыдыстағы химиялық жүкті, органикалық ергіштер, қышқылдарды және басқа заттар қайта тиеу және сақтау орындары үшін 300 метр санитарлық қорғау аймағы белгіленді. Демек, денсаулық сақтау министрлігінің бұйрығы бізге 300 метрге дейін жақындауға рұқсат береді деген сөз. Бұл жаңағы денсаулық министрлігінің бұйрығындағы көрсеткіштерді мен сіздерге айтып отырмын. Біріншіден, бізде ашық қойма емес, жабық қойма, ескеруіміз керек. Қойма емес, қойма емес, бізде тиеп жөнелту орны, біз ешқандай да күкіртті сақтамаймыз. Енді осыған шаққан кезде, осы жаңағы шаққан кезде бізде жобаланған күкіртті ауыстырып тиеу қондырғы үшін санитарлық қорғаныс аймағы 300 метр мөлшерінде қабылданады. 300 метрге дейін бізге таюға болады деген жаңағы рұқсат. Келесі. Енді көріп отырсыздар, біздің жаңағы орналасқан жеріміз міне үйдің қабырғасы емес, үйдің қасында белгіленген территориясы болады ғой. Соған енді 700 метр, 800 метр спутниктер өлшенген карта. Бұны біз өзіміз қолымыз сызған жоқпыз, ол жаңағы спутниктен бөлініп тұрған заттарында. Осыны сіздерге көрсетіп отырмыз. Енді қараңыздар, бұл өндірістің жалпы қауіпсіздігі қалай нетеді деген сөз мәселе ғой. Қазіргі кезде біздің қасиетіміз мына күкірт қышқылын тасымалдаймыз. Болашақта біз күкірт қышқылын аз тасимыз, мүлдем ал десек төмендеп жатырмыз. Біз енді күкіртпен жаңағы шұғылданамыз. Екеуін салыстырған кезде осы бойынша екінші класс, екінші класс. Ауаға әсері орташа, суға әсері нанды жоғары, күкірт қышқылынікі, күкірттікі өте төмен. Топыраққа әсері жоғары, күкірттікі орташа. Дақылық деген не бар? Жаңағы өте қауіпті жүктерді тасымалдау ережелерінің классификациясы бойынша күкірт қышқылы 8-ші класс қауіпсіздігі бойынша өте жоғары, өте қауіпті жаңағы класстағы жүктерге жатады. А күкірт ол 4-ші класс, 2 есе төмен. Сондықтан да мынау күкірт қышқылын тасығаннан гөрі күкірттің өзін тасыған тұрғындарға елді мекендерге қауіпсіздігі төмен жаңағы, көбесі төмен. Келесі слайд. Енді әрі қарай осы күкірт осы нысанның техникалық ерекшеліктері бойынша сөз кезегін мен өзіміздің проекттарға бергім келеді. Өзіңіз қарастырыңыз. Ассалаумағалейкум. Мен осы проект жасаған басын жүйені представить береді.
Осы біздің проектте бірінші салынатын ғимараттар ол күкірт қайта келтірілген темір жол эстакадасы болса, және мынау қойма телеарнасы мен кіріп алатын орны қасында электропогрузчиктердің гаражы зарядкасы. Нет, біз электропогрузчиктер қолданамыз, дизель емес, және экологияға бәрінен жауапсыз. Сосын өртке қарсы су қорының резервуарлары, соның насосный станциясы. Мына жерде біз КТП қоймада вентиляция бар ма, ол қойманың размері қандай? күкірт емес, ол қойманың шағылысы. Саймонда қойма демейсіз? соның ішінде шеберхана мастерской деген соның ішінде техника жөнделеді. Мына жерде трансформаторный подстанция тұрады, сосын КПП жасалды, ал реконструкция жасалған ғимарат бұл фабрика. Әкімшілік құрылыс ғимарат. Мына негізі технологиялық процестер. Ең бірінші екі вагон кіргізіледі. Состав негізі 11 вагоннан. Бірінші екі вагон кірген кезде өлшеуден соны күкіртті түсіреді. Ары қарай түсіргеннен кейін ары қарай жылжып, келесі екі вагон кіргеннен кейін өлшеуде босаған екі вагонды тазалайды. Түсірген күкіртті осы конвейермен бұртқа жиналады. Осы бұрт деген жиналады. Өлшеуден конвейермен самосвалдарға тиеді. Қажет болған кезде свет болмай қалса істемей қалады. Сол кезде бүкіл 11 вагон кіргізеді, астына мына жерде площадкалар орнатылады. Жасалды. Сол жерге түсіреді, электропогрузчиктермен бұртқа жиналып, керек кезде тікелей самосвалдарға тиеді. Жаңағы айтқаныммен 3D форматымен көрсетілген, мына жерде түсіреді, попперларын арқылы түсіреді, мына жерде карвалкамен полиэтилен ішіндегі конвейер бар, мына жерде машина. Әдет туралы бойынша шешімдер не қолданамыз? Су перделер бар, водяная завеса. Шаң көтерілу үшін. Көтерілген шаңда аспирациялық сорғыштарды қолданамыз. Түрлі датчиктер бар. Ол температуралық инфрақызыл рұқсат етілген концентрация датчиктері. Шаң шықпау үшін ғимаратта бізде терезелерде, қақпаларда шаң ұстайтын торлар предзащитная сетка. Сол ішінен шықпайды. Бізде мына жерде фильтрлар тұрады, соған жиналады да, сол қайтадан бұртқа оны қайтадан біз бұртқа жинаймыз. Мына жерге. Сол әдейі мына шектерде фильтрлар соның ішіне жинады. Ана фильтрлар алынады да, сол ішіндегі шаң мына қайтадан қолданып бойынша шешімдер. Бүкіл вагонның ішінде полиэтиленмен қапталды. Мына жерде көрсетісі ғой. Толығымен қапталды. Жабып, сол кірген кезде шаңда шықпайды, түспейді өзі шашылмайды. Сол бүкіл түсірген кезде осындай аспирациялық шаң сорғыштар. Промышленник келесі. Сонымен қолданады, үшін полиэтиленнің үшін тазалайды. Ары қарай шаң көтерілмеу үшін су толығын дейді. Водяная завеса соны қосады. Сол кезде шаң көтерілмейді. Полиэтилен тазалағаннан кейін ішіндегі полиэтиленді мынандай пресстеліп өзінің арнайы орындары бар. Соған жиналып, сосын ол сіздің неге алып кетеді. Мусорный полигонда. Полиэтилен алғаннан кейін қайтадан вагонның іші тазаланады. Аспирация сау шаң сорғы. Іші таза болып шығады қайтадан.
мына таситын замасалдар тиеген кезде жұмсақ жеңдермен рукав дейді, мягкий рукав, сонымен тиенеді, ол жабық кезі жабық, мынандай шағын ештеңе түспейді. Прям қандай сонымен тиенеді. Жолда шағын көтермеу үшін, шашылмау үшін арнайы герметикалық резинктермен жабылады. Тиелгеннен кейін дөңгелектері жуылады, сол прям ішінде жуылатын орны бар. Ал жолда есіңе тоқталмау үшін жолда бейне камера. Тасыған кезде бейне камера бәрі кірген, тиелінген, бәрі жоғын, бәрі түсіріп көрсетеді. Негізі жұмыстар, құрылыс кезіндегі жұмыстар, су деңгейін төмендету, жер жұмыстары, бетон жұмыстары, металл конструкциялар, монтаждау жұмыстары, әртүрлі инженерлік, сантехникалық жұмыстары, дәнекерлеу жұмыстары, әрлеу жұмыстары, көркейту және көгалдандыру жұмыстары. Біздер солар құрылыс кезінде қолданылатын техника, бульдозер, экскаватор, самосвалдар, редуктор, крандар, дәнекерлеу әрлеу. Бүкіл құрылыс 15 ай. 15 айға созылады. Сол құрылыс кезінде осы аймақта тұратын 105 адам істейді, ал пайдалану кезінде 62 адам. Жұмыс орны. Жоқ, мына жерде вагондар былай тұрады, сосын тепловоз. Екі вагон кіреді да, түсіреді. Сол жерде осы екі вагон қайтадан түсірген кезде, мына екі бос болған вагондарды тазалайды. Сонымен ақырын екі вагоннан түсірген кезде осылай кіреді, сосын мына жерге дейін лебедкамен тартылады. Мына жерде лебедка. Он бірақ вагон сол кіргеннен кейін, мына жерге түгел тазалағаннан кейін қайтадан тепловоз келеді да, тіркеп қайтадан шығады. Көріп келеді да, сосын қайтадан шығады. Тартқан кезде мына жерде бізде лебедка келеді. Анау итеріміз тепловоз итермеу үшін бірінші екі вагон түсіріп, сосын итеріп, былай екі вагон тазалаған кезде қайтадан екі вагон түсіріп. Қайтадан келеді да, екі вагоннан кіреді. Соның толығымен өмір алысы. Жаңа бір сөзіңізді айтыңыз ғой. Біз енді қойған ұсынылғанымыз, өз үшін қалай болды. Көпшілік қапталып кеселеді да. Сол енді жиналған сөздерді қапталып келеді десек, бізге қойған таңнан соң қапталып кесе қанша деген шаң сатта шықпайды. Сол әлемде осымен қолдана. Керек болмаса неге келді? Оған басып тұрған жерде қайсы шығады, қайсы дейді. Бір халқы әсер етіп сондықтан сұрап отырмыз. Кет қызық болмаса кете бер бар. Мына проектте қауіпсіздік сұрамасам сөз өтпес. сұрақ болмаса келесі экологиялық бөлігін біздің коллегамыз сіздерге айтып береді. Ассалаумағалейкум. Бүгін міне осы қаладағы экологиялық келелерді қарастырдық. Ауаға әсері, суға әсері, жан жануарларға әсері, жаңағы эксплуатация кезінде апат әсерлерді бағаладық. Әсер ету факторларын барлығын бағалаған кезде құрылыс стандартына салған барлығын білесіздер. Өте жол жұмыстар, жердің бетін алып, ойып, экскаватормен бүлдіретін фундаментін қалады. Сондықтан кішігірім санкцияларды азайту үшін әрине сонымен су арқасы көбірек. Эксплуатация кезіндегі әсерлерді бағаладық. Құрылыс кезіндегі әсерлерді бағаладық. Айта кеткен жердің жұмысы, бульдозер жұмысы, экскаваторлық жұмысы, компрессорлық жұмысы, дәнекерлеу, сулау, құрылыс материалдарын түсіру кезіндегі
тағы басқа заттардың көлемі бір жарым тонна құрылыс кезінде жаңағы пайдалану кезіндегі әсеріндегі санаған бойынша 2,134 тонна құрайды. Енді тағы айта кететін мәселе сумен табылады, канализациялық стокты алып кететін су болады. Әрине адамдарға су беріледі, жуынады, шайнайды, жаңағы вагондардың ішін жуады, тазалайды, тәрбиелейді, тазалайды. Барлық суды қолданыстан кейін септиктерге жинап, арнайы залалсыздану орындарына алып кетеді. Бірде бір тамшы су төгілмейді, үнемдеуді жұмсалады, энергия деген мәселе орнатылады. Мына жерде сол тәулік көлемі, көріп отырған кішігірім көлем, 12 тоннаға жетпейді. Осының барлығы жиналып, септик арқылы алып кетеді. Мына жерден септиктің сурет көрсетілді, тұрмыстық өздеріңіз административный бытовой комплекстің столовыйда, маленький жылыда жиналған қалдықтарды классификация машиналарымен алып кетеді. Арнайы мамандандырылған компаниялар бердеген компаниялар соның лицензиясы бар, утилизация жасайды, солармен қағап отырып, солар келіп алып, заңды түрде енді мына жерде ауаға заттарды бағанадан бері айтып жатырмыз. Складта сүзгілер арқылы барлық ешқандай шаңқылдан қалары шықпайды, зияны болмайды. Сүзгілер жиналғанда консерватив етіліп, жаңағы алдындары главный инженер айтқандай қолданысқа қайтып жиналып шаңқылғыш машинаға қолданысқа жіберіледі. Енді мына жерде түпнұс қалдықтары, мына құрылыс кезеңінде барлығы осы құрылыс салынып кеткенше 15-174 тонна қалдық болады. 10 дана құрылыс қоқыстары, металл сынықтары, қаптама материал, тұрмыстық қалдықтар. Енді пайдалану кезінде өздеріңіз білесіз, ол жерде тұрмыстық қалдықтар болады. Жаңа эксплуатация кезінде машинамен сүртетін, бүйтетін бір кішігірім қалдықтар болуы мүмкін. Сонда бар жоғы жылда 8 тоннаға жуық қана қалдық пайда болады. Келесі тексеру өтсек, енді қарап отырғандай сіздердің бұл жерде орналасатын объектінің жері тұрмыс дейді ғой, қарап айтқанда жануарлары жоқ, ол жерде өсімдіктер жоқ. Бірақ енді заңға сәйкес біз көгілдандыруды қарастырамыз. 7800 метр көгілдандыруға 56 дана ағаш егіліп, осындай шаралар қолданылады. Мына жерде қоршаған ортаға әсерлері біздер бағаланып, ауаға, үстіңгі суларға, жер асты суына, топырақ жамылғысына, өсімдіктерге, жануарларға ешқандай құрылыс кезеңінде, пайдалану кезеңінде ешқандай зиян болмайды. Жаңа мына заключениенің скрининг заключениесіне сәйкес 3-ші санатқа жатады, оны бағанадан бері айтып жатырмыз. 3-ші категория 300 метрдік. Бұл жерде біздің ең алыс жақын орналасқан үйдің арақашықтығы 1 километр болады. Адамдарға былай зияны тимейді. Барлық жаңағы жұмыстар сүру, киім, жарық түрде жүзеге асырылғандықтан халыққа зиян болмайды. Сол айта кетеді. Қызметкерлерге әсер алғанда енді средства индивидуальной защиты дейді ғой, респираторлар киіледі, ол респиратордан кием деген өзінің назначениесі болды. Мысалы, әр 4 сағат сайын ауыстыратын респираторлар киіп жұмыс жасағанда 2 сағат сайын ауысатын болған осы жердегі техника респиратор киім киеді жұмыс жүргізеді. Арнайы агенттер не ғой, специальный индивидуальный заң бойынша 2850 квадрат метр мына жерде біз көгалдандыру керекпіз. Бұны көгалдандыруға және ағаш егеді. Қазақстан акциясы болып жатыр. Сол үшін біз әр жыл сайын ол жерге жұмыс істеген адам санына 5 дана ағаштар жыл сайын егіп отырамыз. Мысалы, ол жерде 67 адам тұрақты жұмыс істейтін болады. Және 5 ағаштан егіп отырамыз жыл сайын. Үлкен дегені жаңа ағаш ексең, ауада дұрыстайын соның барлығы отпен шығады ғой. Сүреттің зияны бар, ағаш қанша деген көмек. Пакетке аламыз. Мана бюлотқа дейін білмес ғой. Бұны енді бұлардың жаңағы нормативі бойынша бар. Осында егілу керек. Көбейту керек. Сіз айтасыз, ағаштың зияны жоқ қой. Зияны жоқ.
рұқсат болса мен мына замечанияларды оқып кетейін. Осы бүгінгі таңға дейін 8 замечание келді. Осы жасалып жатқан жобаға экологиялық порталға әлі Қызылорда облысының табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасы экологиялық кодекс арқылы ескертулер берді. Содан кейін Қызылорда облысының санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті ескертулер берді. Су ресурстарын пайдалану және реттеу қорғау жөніндегі аралықты тарихи инспекциясы өзінің ұсыныстарын берді. Қызылорда облысының ауыл шаруашылық және жер қатынастары басқармасы өзінің ұсыныстарын берді. Облыстың төтенше жағдайлар департаменті ұсыныстарын берді, ескертулерін берді. Қызылорда облысы орман және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы өзінің ұсыныстарын берді. Жер ауданының әкімдігі ұсыныстар берді. Қызылорда облысы бойынша экология департаменті ұсыныстар берді. Және де партия пайтақтың атынан 3 замечание келді. Қазақша айтпай, бұл жерде бағана айта кеткендей, неге сіздер басқа вариант қарастырмадыңыздар деп бір жағынан екен бір ескерту келді. Неге басқа жерге оны орналастырмадыңыздар? Бірақ барлығы бері толық айтып жатқандай, бізде жобада бір вариант болса, мысалы ашық сақтау деген барлығымыз жазған, біз ол вариант қалыптастырдық. Жаңадан мысалы өкіметтен жер алып, өндірістік жер болмай тұрған жерді табиғи жерді алып бұзуға құқымыз жоқ. Сондықтан мына жерде темір жолымыз бар болғандықтан, жаңағы өндірістік жеріміз бар болғандықтан осы вариантты таңдадық. Біз оны жауабымызға ескеріп жаздық. Сосын жаңағы байтақ партиясы тағы 2 замечание берді. Ол неге каплогистик филиалы өзінің атынан осы қоғамдық тыңдауды өткізіп жатыр. Бұлар қаншалықты заңды деген. Енді бұл жерде каплогистиктің юристтары барлығымыз заңды білеміз. Ол кісілер қарап жауабын жазды. Өйткені филиал болғанмен заңды тұлғаға жатқан қоғамның филиалы тура сол толы сияқты өзінің заңды құқысы бар. Сонда жауабын жазып дайындап біз мақалына соны ескерте кетейін деген. Рахмет. Жоқ, оларға Рушейспен Иркөлге дәулеттің Досманды бұлтының кәсіпорын тасып етеді. Жоқ, ол жақта емес. Эскізеудің. Бұрынғысы шақалай береді. Рушейспен Иркөліміз сол бұрынғысы шақалай береді. Енді біз Аймоғырдағы күкірт қышқылын осы жаққа әкелмейміз ғой. Біз эскізеудің жаңағы сол жақын жерге әкелеміз. Осы жаңағы шердегі адам өндірілді. Жылда қанша қадам қылып жыл пайдаланды? Жаңағы слайдын ашыңызшы, неше слайды? Қазір айтамыз оны барлығымызды. Тау несі жаңағы картасына слайдыңыз, картасына. Жол картасына. Міне көрдіңіздер ғой, мына жерде кезінде мысалы қазіргі уақытта 850 мың тонна болса, ертең Тайқоңыр заводы қосылғаннан кейін бұл 140-ға дейін төмендейді. Сол 140 деген жаңағы Рушейспен Семізбайға баратын көлем. 6 есе төмендейді. Жоқ, Урал азайып демеңіздер. Урал, сіздерден. Мен енді айтқанда мәселен бізде жылы яғни соқты ғой, дәулет мекемесі мысалы алып жіберіп жатыр, қабылдап жаңада тағы біреу соғылды. Мәселен енді олардың жоспары бойынша, берген қағаздар бойынша жылына 500 мың, 800 мың тонна күкірт қышқылын сақталып қоймаса анау. Мәселен сөйтіп олар 3-ші класс қауіпсіздігіне әкеледі, қауіпсіздігіне. Ал ол 500-800 мың тоннаның арасы болғаннан кейін ол еш уақытта 3-ші классқа жатпайды. Ол 1-ші класс қауіптікке жатады. Жаңа қазір соғылмақта. Егер мен қуанар едім, егер осы мына біздің нелер солар күкіртті сақтап қоймаса, онда қоймада күкірт азайып, ордан тасса, жауабынан тасса, қуанар едім. Қайта мынау көбейіп отыр. Бір халыққа ең үлкен зиян содан келіп отыр. Мен дәрігер деп айтып отыр. Қазір олар осы уақытқа дейін 1-ші класс болып келген қауіптілікті 3-ші классқа түсіріп отыр олар. Қандай себеппен? Енді бірақ оның сіздерге қатысы жоқ онда. Ағылай көтерілетін мәселе. Трансшиппингтің саясаты бұны білмейміз ғой біз. Бұл сіздер қатысары құрысы, мен қазір ойлап тұрмын, азаяды, олар тіпті жақсы болды ғой деп отырмын ғой. Сөйтсем азаймайды ғой, күн шығып бізде.
Bana bir soru var. Ya şahit sularda yeni bak medret makamları tanıtıldı mı? Sonra kayda hakkı Karayın sonuna korkuda konuşulması. Бұл жерде лицензия беріледі жаңағы компанияға суды тазартып алып олар мысалы компания договорға отырады договорға отырып күн мысалы келіп алып кетіп жүреді өздерінің машиналарымен тазартып заңды бұзбай өздері ары өтіп жатса береді енді ол договорды мысалы мен көрген жоқпын қазір айта алмаймын да ол ертең көрсетеді қазір бұрынғыдай заман жоқ өздерің білесің ешкім ештеңе көре алмайды ол специализированный лицензиясы бар компания келіп алып кетеді. Мен мысалы атырау болса айтар едім бескала деген компания бар атырауда келіп бүкіл предприятиялардан жинап алып кететін сатылымдар. Бұл жерде айта алмайтын да кім екен. Енді бұл жерде енді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бар ғой. Солармен ақылдасып отырып осыны ары қарай несін шешеміз. Солардың талаптарын орындаймыз. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық десе жоқ шегінде. Бұл бұрын болған сәбелер Бұл жерде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы араласпайды негізінде. Бұл мердігер мекеме арнайы өзінің лицензиясын алған мекеме арнайы макетинг аппарат тастайды. Өйткені бұл суға арнайы канализациялық сетка жасауға болмайды. Оны подрядчиктен сұраймыз ертең. Өйткені соның жұмысы тікелей өзін тастайды. Ортаға тастамайды, өзін білетін адамдар бар ғой. Бұл сияқты жаңа экологтар жақсы түсіндіріп өтті. Экологтар да сіздерге жақсы түсіндіріп өтті барлығын. Мағыналарын да айтып берді, қанша метр болатын расстояниесін. Қырықтың, өйткені Болат ағамыз әдемі сақтап көтеріп отыр ғой. Ашық емес жабық түрінде барлық талаптарын сақтаймыз деп отыр. Бұл не только біздің бақылауымызда, бұл экологтардың да бақылауында, облыстағы. Құзырлы органдарда бұны бір нарушение болса, бұны маймылдап тастайды. Сондықтан бұл біздер максимально қауіпсіздікті сақтап проектін әкеліп тұрмайды, жасаймыз, осыны барлығын атқарамыз деп. Барлық заключениені алған, мен қарап шықтым кеше, оң қорытындысын алған, барлық норма талаптарға келеді. Сондықтан ана негізі әдемі сөздер ғой, туралы кетті сөзінде маңызын ашылы қайрат бектайұлы өзге басқаларға таныстырып отыр. Бір адамның сөзінде шиелде біз ағайындар осы проект жүзеге асса, қаншама адам жұмысқа қамтылады. Ағайындарымыз бар, балдарымыз бар, көршілеріміз бар. Басқа жақта ешкім келмейді бізге. Осы проектті аудан әкімі де қолдап отыр, аудан да қолдап отыр. Біз барлығына қолдау білдіреміз. Себебі үлкен жоба, 12 миллиардтың жобасы. 67 адам деген ол ағашты ғой, оған көбейіп жасайды. Ол 70-80 болып тұр. Елордадан ағаш деп отыр, елордадан деген ол нормадан айтып өтті. На самом деле бұл ағашты 10 есе көбейту керек. Проектті өзімізде айтып өттік ғой. 300 мың тал егу керек бұл жерде даже керек десем. Өте сондай жұмыстар атқарамыз. Сондықтан баршамыз қолдаймыз деп ойлаймыз бұл проектті. Иә, бұлдарды жасағанымыз ескертулер бар ма тарихи? Соларды осы еске алыпсыздар. Жүргізушілер соған жасап отыр, өз басында. Біз ескертуіміз далада қалап тұр. Сіздерді дәуір өсенеміз. Қорға ретінде сайланыңыздар ғой. Енді қорға ретінде мен қоғамдық құқықтар болды деп есептеймін. Сондықтан енді жарымды жариялауға қалдықтар. Онда рахмет, жерде алып көтінен үлкен жобаны әкеп, оларға инвестиция сияқты көргізбәрсің. Айтатын ғой? Иә, айтатын сіздерге тек қана алғыс. Қадірметті осы тыңдау жиналысқа қатысушылар, бүгінгі осы жиналысқа келіп, өздеріңіздің пікірлеріңізді айтып, біздің жобамызды әрі қарай толықтыруға қосқан үлестеріңізге көп алғысымызды айтамыз. Сонымен қатар осы нысанымыз халықтың, елдің игілігіне қызмет жасайтынына сенім білдіргіміз келеді. Саламатсыздар ма? Эколог департаменті сұрақ қойды. Бақылау қашау болмайды, өйткені ауылдың іргесіндегі нысан ғой. Бұл ауылға дейін тұр. Қызметкерлерді көлікпен тасып етсеңіз. Тайқоңыр осы жерден 170 километрге қарай, теріскей жақта солтүстікке қарай бағытта. Осы жақында тек көріп қойыпты да Тайқоңыр қышқыл зауыты салынып, бөлек проектіге салады, ол бөлек Тайқоңыр күкірт қышқыл зауыты ол бөлек проект. Бұл күкіртті тиеп жөнелту торабын қарастырып отырмыз бұл шоғырда.
енді айтып отырмыз ғой, біздің жұмыскерлер жаңағы неге ауысады ғой, жаңағы тасымалдауға. Сосын олар бұл жерге де жүргізушілер керек қой. Енді жұмыс орны көбейеді. Жаңағы ескертулердің ішінде үшінші сұрақ қалып кетті, Байтас партиясынан. Айттым ғой, Байтас партиясы жазыпты, Каплогистиктің филиалы неге Каплогистик ретінде жаңағыдай қоғамдық тыңдау өткізеді. Соның үшінші сұрағы қатысы жоқ қоғамдық тыңдау өткізуге, сол үшін жаңағы қоғамдық тыңдауды қайтадан өткізіңіз деген сұрақ қойды. Бірақ мінекейіңізді бәріміз көріп отырсыздар, барлығымыз қарсы емессіз деп ойлаймын, мына жауабыңызға. Енді осы жерде Каплогистиктің орталық аппаратына біз келіп өткізіп отырмыз ғой. Иә, бұл жерде не ойлаймын? Иә, рахмет сізге. Бұл жоба енді бүкіл облыстық республикалық экономикалық басқармалардың бәрінде келісіп телекоммуникацияларға келіп қолдаймыз. Енді ардагер болғаннан кейін көрмешіміз бар енді. Бізде шетелде енді 8 мыңнан аса ардагер бар. Осы жерде істеген, осы сіздердің де мекемелеріңізде, басқа мекемелерде істеп газет есеп ашып отыр. Олардың енді көбісі 15-20% институт алғандар, өзге мекемелер, аяқ істемейтіндер. Соған байланысты мына үлкен мекеме ғой сіздер. Сізге осы қайда сізге осы айтып отырмыз. Енді мына осы ауданның экономикасына бәрі көп көмектесіп жатыр. Сол ардагерлерге бір шамалы 5 миллион ақша жылда бөлсе керек. Санаторияға барғанда 10 миллион төлесе, значит, 20 адам бар. Болса бір 10 миллион болмаса бір 5 миллион бөліп, содан халыққа шамалы неге жағдай жасаған болады. Рахмет. Иә, сұрақтарыңызды жазып алдым. Бұл сұрақты әрине біз жоғары жаққа жеткіземіз. Біз Казатомпром кәсіпорнының еншілес компаниясымыз. Иә, сондықтан да осындай ұсыныс айтылғандарын оларға жеткізетін боламыз. Ағылыңызамыз. Рахмет. Әрине, ең бірінші жеткіземіз. Allah dostlarına bak versin, gerekirse nak versin, bilim nasıl aytıma jarıkmaytın hak versin, денсаулықтың ыстық үйлеріне алып келсін, арман мақсат ниетің болмайды қатап келсін. Балжандарың аман болсын, құтты қадам болсын, ұл-қыздарың өсіп өніп, ұлағатты адам болсын. Аллаға шүкір етіңдер, биіктерге жетіңдер, отан үшін, ел үшін еңбек етіп кетіңдер. Махаббатпен марқайып, бір жасында қартайып, нажатқан дүниеден бақытты